Әлгінде айттық қой, адал сөйлеу, сонымен қатар сөзге тұру. Олды үлкен мәдениеттің көрсеткіші. Сондықтан айтқан сөзде тұрамыз. Студиямыздың арнайы мейманы бар. Уәдеміз уәде. Сондықтан өздеріңізге таныстыруға рұқсат етіңіздер. Бірден қысқа ғана бір сөзбен айтқан кезде Бауыржан Бабажанұлы ақын студияда қонақта. Артық сөздің тіркенде қажеті жоқ сияқты. Қош келдіңіз. Рахмет. Қош келдіңіз. Қалай көңіл күйіңіз? Өте жақсы. Шынымен де. Бір таңда екі сұхбат беру оңай ма? Енді білмеймін, өзімді қорқып отырмын сол бүгін телезвезда болып кеттім ғой деймін деп. Бүгін енді осындай себеппен әуелі Қазақстан Ақтөбеде, одан кейін сіздерге келіп қалып жатқан жайымыз бар. Бәрекелді. Енді оған себеп бар әрине. Неге болмасқа? Керемет себеп. Осындай бір жақсы бір тұсаукесердің орайы келіп тұрған кезде неге бір тізе қосып тілдеспеске? Екі телеарнада сұхбат аздығы деп бұған. Рахмет. Бұл енді шынында да үлкен себеп. Мынау Қан Таңыр баспасынан Алматыдағы менің Ниет қабыл деген кітабым жарық көрген болатын жақында. Соған байланысты сол кітаптың тұсаукесерін өткізбек ойымыз бар бүгін. Мына кітабыңыз осы кітап, иә. Мынау Ниет қабыл деп аталатын кітап Қан Таңыр баспасынан шықты. Шығының өзі бір жаңағыдай күтпеген жағдай деп болды. Мен өзі жылдың басынан бері ойлап жүргем, осы кітабымды шығарсам, мүмкін өз қаржыма шығарармын, демеуші қарастырармын деп. Сөйтіп жүргенде Қонысбек Ботбаев деген ағамыз, Қазақпарат баспасының баспалар үйінің директоры, сол кісі өзі хабарласып айтты. Бұрын көрмеген адам былай сырттай білгеніммен, бұлай танымайтын. Етене араласпаған. Жүзбе жүз көрмеген адам. Солай ма? Алғашқы кездескен кезде қайтты. Осылай, Бауыржан, мен сенің жазғандарымды оқып жүрем. Сенің бір кітабың мен шығарып берейін деп. Мен ойладым мен басында. Қымыз үстінде айтылған әңгіме шығар. Бұл адам көңілін көтеру үшін кейде айтылып болады ғой енді сондай жағдай. Жоқ, он шақты күннен кейін өзі хабарласып, ал Бауыржан, кітабыңды қашан жібересің? Біз осындай не болып жатыр деп, мемлекеттік тапсырысқа енгізгелі жатырмыз деп алдын ала хабарласып, кейін жаңа мемлекеттік тапсырысқа енгізіп, сол кітабым өзі сәті шығып, осылай жарық көрді. Енді соның бүгін тұсаукесерін облыстық әкімшілік, соның ішінде облыстық ішкі саясат басқармасы, мәдениет басқармасы жұмылып, жаңағы өздеріңіз бар, жалпы мына мен бір нәрсеге қатты қуанып отырмын. Осы менің кітабым тұсаукесері болады дегелі бері қаншама адам хабарласып, шын ниеттестігін, тілектестігін көрсетіп жатыр. Әсіресе мынау тіпті мынау Жұбанов атындағы университеттің қабырға газеті сол осы бір нөмірін менің тұсаукесеріме арнапты. Тамаша. Соның өзі қаншама адам ниеттесіп жатыр. Бүгінгі екі телевидениеге келіп бірдей сұхбат беруімде мәнісі сол. Тамаша. Байқайсың ба, Нұржанат, бүгін Бауыржан ағамыз ерекше эмоционалды. Әрине. Бұрын сонда сырт кескініңіз сондай кішкене қатал, сонда талапшыл адам болып көрінесіз сырттай. Көрдіңіз ғой, жүрегі жұмсақ, жаны нәзік. Енді ақын болғасында. Ақындар қашанда жүректі келмей ме? Ақталады оның барлығы. Ниет қабыл кітабыңыз. Өлеңдер, балладалар, поэмалар деген. Алматы 2014 жыл. Енді сіздің бұл бірінші кітабыңыз емес қой. Қаншыма кітабыңыз енді басылып шығып жатыр. Бірақ біздің бір байқағанымыз, олардың басылып шығуының арасында біршама уақыт бар. Неге? Ол енді әрдің себептерге байланысты. Менің алғаш кітабым 2001 жылы жарық көрді. Мысалы, Елорда баспасынан Иманғали Тасмағамбетов отырар кітапхана сериясымен 100 кітап шығарды. Сол кезде ең алғаш рет сол 100 жинақтың бірі болып, менің Аспан мен жердің арасы дейтін кітабым дүниеге келді. Одан кейін 2006 жылы марқұм Есенбай Дүйсенбайұлы ағамыздың көмегімен сол кісі қайта-қайта айтып жүріп, кітабыңды берсейші бізге шығарайық деп, онда жазушы баспасына менің уәде деген кітабым шықты. Содан соң 2009 жылы біздің Шамшырақ Ақтөбе жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры ақын Мейірхан Алдәулетовтің идеясымен осы Ақтөбеде тұратын ақын жазушылардың кітаптары шығарылды. Ақындардың ол енді көп болған жоқ, 72 беттен аспасын дедік. Сол кездегі идея солай болды. Өте ықшам.
әдемі, мына төс қалтаға салып жүретіндей кітап жарық көрді. Бірнеше соның ішінде менің де кітабым жарық көрді. Мен оны Сүлейменнің жүзігі деп атадым. Одан кейін 2014. Ал енді кітап неге сирек шығады дегенге келсек, енді қазір әртүрлі себептері бар. Біріншіден енді мен өзім өлеңді аса көп жазбайтын адаммын. Төгіліп жаза беру деген енді ол енді жылына бір кітап шығаратын адамдар бар, екі жылда бір кітап шығаратын адамдар бар. Енді бірақ менің осы кітабымда негізінен енді біраз өлеңдер негізінен бар жазғандарым десем де болады. Олай енді себебі ол күн сайын өлең жаза беру міндет емес біріншіден. Сосын адам өзіңізді қайталауға ұшырауы мүмкін, басқа да тоқырау болуы мүмкін. Сондықтан өлеңді менің өзім пікірімше аз жазу керек қой деймін. Мына жерде кітабыңызды қолға алып бісміллә деп парақтап жатырмын. Жаңағы ниет қабыл атанған поэмаңыздың үстіне түстім. Былай дейді: бойымды билесе де азғана мұң, мен кейде болмашыға мәз боламын, деп екінші куплеттің екі жолы. Бұл енді ақынның табиғатын сипаттайтын секілді. Бабамның сүйенгені ерлік екен, атамның көргені көп қорлық екен. Заман қиын боп кетті деп жылайды ел, ай өзі жеңіл заман болды мекен, дейді. Ақындарға қазіргі заман мүмкіндігі жоғары заман ба, әлде ай қиын заман ба? Олай деп біз қарасақ, қай заманда оңай болмаған адамға жан. Әркім өзінің заманының, өзінің маңдайға жазған дүниені кешеді. Енді бізде өте қиын замандар болды. Біз ойлаймыз ғой, біздің кезімізде ғана қатты қиын болып тұрған сияқты. Біздің ғана басымызға, адамзат оны талай рет бастан кешкен ғой. Біздің бастан кешкен сезімдерімізді мүмкін басқашалау формада шығар, бірақ әлде қайда бастан кешіп қойған, оның бәрін көрген. Біз енді ешқандай жаңалық алып келгеніміз жоқ біз өмірге. Солай ғой, адам ата қауанадан бастап келе жатқан, содан заман басталғалы бері қиындықтардың бәрі қайталанып келе жатыр, жақсылықтар да қайталанып келе жатыр. Мүмкін біз енді жақсы болсын, заман болсын, жаңа өлеңімде айтылғандай, поэмамда айтылғандай, бұл менің заманым. Оның жақсылығын да көретін өзім, жамандығын да көретін өзім. Енді оны тек қана жаңағы төбеңнен ұрғандай мәңгіріп, ойбай заман қиын болып кетті дей беретін болсаң, ол енді онда өмір болмайды. Сен өзің, ана қазақ айтады, көресіңді көрмей жерге түспейсің деп. Сол айтпақшы, өзіңе көресілі жақсылықты да, тиесілі жақсылықты да, көретін жаңбандығыңды бәрін түбінде көресің оны. Сондықтан да әркім өзінің заманын мақтан тұту керек деп ойлаймын. Өзінің заманын жырлау керек. Қазіргі заман ақындар үшін жақсы болды, заман болды деп айту енді қиындау. Сіз үшін? Мен үшін жақсы заман. Бәрекелді. Тамаша. Бүгінгі бағдарламада біз мәдениет мәңгілік тақырып деген сөз қозғап жатырмыз. Енді сіздің жүріс тұрысыңыздың өзі, сөз саптауыңыз, мінез құлқыңызға қарап, енді нағыз енді мәдениетті адам деп айта аламыз. Кәдімгідей сезіліп тұрады бұның барлығы. Өзіңізді қаншалықты мәдениеттімін деп есептейсіз? Енді мәдениет деген енді күрделі ұғым ғой. Біз қазір мынау мәдениет деген жаңағы жүріс тұрысына қарап, қазір солай өлшейтін болдық. Мысалы мен баяғыда көрген ақсақалдарымыз болды елде, аналарымыз болды. Біздің қазір мәдениет туралы ұғымымыздың өзі көп өзгеріп кетті ғой. Жалпы мәдениет деген былай дұрыс жүріп тұру, дұрыс сөйлеу дейтін түсінікке келіп қалдық. Ал енді былай қарасаңыз, енді сол кісілердің мәдениеті қазақы мәдениет. Мысалы үлкеннің алдын кесіп өтпеу деген сияқты. Әке мен баланың арасындағы, аға мен інінің арасындағы, немесе аға мен қарындастың арасындағы қарым қатынас деген өте үлкен мәдениет. Біздің қазақы мәдениет сол дүниеден кейде ажырап бара жатқанымызға мен іштей қынжылам. Қазір қарасам, анау заманның ешқандай кереметтей білімі жоқ, бірақ көкірегі қазына, бірақ дүниенің барлық саласынан хабардар сондай бір керемет адамдарды көрдім мен өз басым. Қаншама жырауларды көрдім бізді. Сол алдынан, мысалы, баяғы біздің шешелеріміз, біздің жеңгелеріміз айтып отыратын пәленше қайнаған алдында маған мен шай құя алмайды деп пәленше. Сондай ұстаным болатын. Былай қарасаңыз, мәдениет дегеніміз енді адамның ішінде болатын нәрсе ең алдымен. Мәдениет деген сыртқы болмыс емес. Былай біздің өз мәдениетімізден, өзіміздің ділімізден қаншалықты ажырамасақ,
біздіңде ұлттың сақталу не ғорлым мұқтырақ болады ғой деп ойлайды. Тамаша, Ақтөбе газетінің бас редакторы, ақын, жар, әке. Енді байқасаңыз, түрлі облысты жетістікке жеткен жансыз, сондықтан біздің қазір сізге қоятын, туысынан қоятын сұрақтарымызға ешқандай кідірмей, шынайы жауап берем деп сөз бересіз ғой. Мен көремін. Бастайын деші. Нені кешірмес едіңіз? Нені кешірмейді? Мынау адам өзі бұрын ойлайтын мен. Көп нәрсені кешірмейін деп. Сатқындықты кешірмейін, басқа да жаңағы екіжүзділікті кешірмейін деп. Адам мына жылдар өте келе көп нәрсе кешірімді болады. Менің әкем айтатын, қазір сен осылай болғаныңмен, кейін мен кеткеннен кейін сен барлық кешіре бересің көп нәрсеге. Себебі сенің мойындағы міндет солай. Сен ендігі бір әулеттің үлкені болып қалдың, сен барлық нәрсеге кешірімді болуға міндетсің. Адам кешірген сайын өзіңе жақсы болады, сосын өзгелерге де жақсы болады дейді. Ең алдымен өзің үшін жақсы болады. Олай болса кешірерсіз. Қысқаша жауап береміз. Уақытымен жүретін адамдар санатындасыз ба? Иә. Осынан енді опықта жіп жатамын, көп жерлерге бірінші болып бар боламын. Отырасыз ба қарап? Бүгінгі қоғамның жауы кім? Бүгіннің қоғамның жауы ең жар адамдар. Көп нәрсеге баса ұрпайтын, тек қана күнделікті іспен ғана жүретін. Мен ойымша солай, ең бұрайдылық. Бірақ сөзбен арманыңыз бар ма? Арман бар, көп. Орындалсын. Рахмет. Көп рахмет. Рахмет. Осындай тілекпен қоштасайық. Уақытымызды тағы алып жатыр екен, сондықтан үлкен алғыс білдіреміз. Уақыт бөліп бізге келіп студиямызға осы бір сұхбатқа арқау болғаныңызға. Бүгінгі тұсаукесер сәтімен өтсін. Рахмет. Келушілер болам десе, көрермендер арасында есік ашық қой. Әрине-әрине, облыстық филармонияда сағат 3-те басталады, 15:00. Келем деушілердің бәріне есік қана қуанышпен қарсы аламыз. Бәрекелді, рахмет сізге. Біздің хабарымыз одан әрі жалғасады, әзірге жарнама жаңалықтар.